Қайырлы таң менің оқырмандарым. Бүгінгі біздің ауылдағы дүйсенбі күн, ауылдың дүйсенбісі. Сіздерге осылай өмірімнің бір күнін ешқандай фильтрсіз сіздерге бөліскім келіп отыр. Егер де қызық болып жатса, ауылдың өмірі осылай ұнап жатса, менің сіздерге түсірген видео рецептерім ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, ұнаған жерлерін, ұнамаған жерлеріне комментарий жазып, оқып отырыңыздар, көріп отырыңыздар соңына дейін. Маған тіркелгендеріңіз үшін өте қуанышты боламын. Міне осылай біз таңымызды атырамыз. Ауылдың жерде таңғы 6:30 тұрып, осы сиырларымызды сауып, сүттерімізді өңдеп, тапсырып, осылай біздің таңымыз басталады. Менің көмекшілерім, 2 қызым бар, Алланың берген 2 қызы бар. Таңертең осылай үшеуміз тұрып, сиырларымызды сауып, малдарымызды табынға жіберіп, қойларымызды жіберіп, осылай күнімізді, тіршілігімізді бастаймыз. Ауылдың тіршілігі бір жағынан қызық, қалада тұратын адамдарға, оқырмандарыма қызық шығар. Сол үшін сіздерге бір ерекше болсын деп, осылай бір күнімді түсіруге шештім. Егер де ұнап жатса, маған комментарий жазып, лайк басып отырыңыздар. Ал мен енді түскі астың қамын таңнан бастап ойлаймын. Осы таңертең етімізді қойып қоямыз. Сіздерге бүгін қысқаша қол кеспенің рецептісін түсіремін. Түскі асымызды қойып, енді бақшамызға барып, шағын бақшамыз бар біздің. Өзіміздің отырғызатын тәтті бұрышымыз, помидорларымыз, огурцы, қиярымыз. Таңертең осылай бақшамызға кіріп, осылай арам шөптерін жұлып, суарып, кішкене бақшаға көңіл бөлеміз. 1 сағат уақытымыз осында кетеді біздің. Міне қиярларымыз да өсіп жатыр. Енді осы огородымызды, бақшамызды суарып аламыз. Өзіміздің қолдан осындай өзіміз өсірген көкөністерімізге ештеңе жетпейді. Міне осы кабачкиімізді ертең 1-2 күнде сіздерге мен рецептісін түсіремін. Ал енді ары қарай үйдің жұмысы. Бұл біздің үйіміз, ас үйіміз. Мен осы жерде сіздерге рецептер түсіремін. Сол ас үйімді кішкене реттеп, жинақтап, сіздерге рецепт түсіруге орын дайындаймын. Негізі өзіміз жаз мезгілінде жазғы ас үйімізге көшеміз. Жаңа сіздерге көрсеткен үйім. Ал бұл жерде мен сіздерге рецепт түсіремін. Достар, менің каналыма кіріп, менің рецептерімді қарасаңыздар да болады. Әртүрлі тағамдардың рецептері бар. Егер ұнап жатса, тіркеліңіздер. Міне осылай рецепт түсіретін орнымды дайындап қоямын. Қазір сіздерге қол кеспені түсіремін. Өте оңай қол кеспемнің рецептісі бар. Ал енді бастаймыз. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа. 3 жұмыртқаны жарып аламыз. Және де үстіне 1 қасықтай, шай қасықтай тұз саламыз. Осылай. Енді осы жұмыртқамен тұзымызды араластырып, ұнын салып, ары қарай қамыр илейміз. Қамырымыз енді кішкене тығыздау болу керек, өйткені сорпаға пісетін нан болғаннан кейін езіліп кетпес үшін кішкене тығыздауға билейміз. Міне осылай илейміз. Енді бұл қамырымызды салафанға салып, 1 жарты сағатқа қоя тұрамыз. Иіған керек. Міне біздің нанымыз тұрды жарты сағаттай. Енді осыны оқтаулап, нанымызды жайып, қол кеспелерімізді тураймыз. Осындай тығыздау болу керек нанымыз. Міне нанды, қамырды жайып алдық. Осындай қалыңдықта, қатты жұқа емес. Осындай қалыңдықта болу керек. Енді осы қамырларды осындай бөліктерге бөлеміз. Бұл ұзындықтары қамырдың, кеспелеріміздің. Одан да ұзындау қылып тураларыңыз да болады, қалауларыңыз бойынша. Енді осы қол кеспелерді жұқалап, тым жұқа емес, енді орташа қалыңдықта осындай қылып жұқалап турап, кеспелерімізді дайындаймыз.
міне біреуін осы дайындап алдым, турап кесіп алдым. Енді екінші қамырды осылай турап дайындап аламыз. Міне мен қол кеспелерім дайын. Ендігі көженің картобын тазалап турап қойдым. Міне енді осыны біз ең бірінші қазанымыздағы етіміз пісті. Енді осыны сүзіп аламыз да картобымызды салып ары қарай дайындаймыз. Етіміз өте жұмсақ болып пісті. Жаз мезгілі болғаннан кейін жазда бізде қойдың, ешкінің еті көп болады. Мен қойдың етімен пісірдім. Енді картоптарымызды салып қайнағаннан кейін 1-2 минуттан кейін қол кеспелерімізді салып, сол қол кеспемен бірге 10-12 минуттай қайнатып пісіреміз. Толығымен піскенше. Міне қол кеспелерімізді саламыз. Менде жаңағы жұмыртқадан шыққан кеспелердің барлығы кетті. Өйткені менің қазаным үлкен, 7 литрлік қазан. Міне осылай араластырып, енді бір 10-12 минуттай қайнатамыз. Міне достар, менің қол кеспелерім пісті. Енді осының үстіне жаңағы алған етімізді турап салып, араластырып, оның ең соңында ас көгімізбен пиязымызды салып бір араластырамыз. Біздің қол кеспеміз дайын. Бұл біздің түскі асымыз. Міне осымен түскі астың уақыты да болды. Ал достар, енді бізде уже кешкі уақыт болды. Сол кешкі уақытқа дейін аралықта ауылдың тіршілігінің жұмыстарын да істеп, көзді ашып жұмғанша міне кеш батты. Қойымыз келді, қойымызды қамап, одан кейін қарамызды, сиырларымызды күтіп аламыз. Міне ауылдың кешкі көрінісі. Міне біздің сиырларымыз да келіп жатыр. Енді осы сиырларымызды қазір кешкі сауынымыз бар. Қыздарымыз бізді сауып. Сонымен біздің ауылдағы бір күндік тіршілікте аяқталады. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңыз үшін рахмет, сау болыңыздар.